Қазан айында Ұлы Дала баласы Төреғали Төрәлінің 5 бірдей концерті өтетінін айтқан едік. Оған әнші қазір қызу дайындалуда, тіпті түн ұйқысы 4 бөлініп жүр. Мен дәл қазір студиядан студия айтыстарды ойлап, тағы да жазылмаған әндер, өзім кешімді өзім жүргізетін болғаннан кейін, ол сценарийді де өзім жазуым керек. Ұйықтамағанма бір жарым күннен асып бара жатыр дәл қазір. Грим жағып алып, шашты кішкене сулап қойып, түр бермей тұрған түрім ғой. Төреғали бұл кештің қалай өтетініне қатты қобалжып жүр. Бастапқыда концерттің атауына уайымдапты, бірақ Алтынбек Қоразбаев өз идеясын ұсыныпты. Мен қоңырау шалып, өзім қобалжып тұрған кезде ол кісі мен қуанышымды үдесіп жіберді. Әй, төреште қалайсың деп. Көке, жақында 25-ке келейін деп жатырмын десем, ол кештің атын Айқай 25 деп қоймайсың ба деп көкем өз сыйлық жасай салды күтпеген жерден. Содан кештің аты Айқай 25 болды. Естеріңізге сала кетейік, концерт 5 күнге созылады. Оның әрқайсының өз ерекшелігі болады дейді Ұлы Даланың ерке жігіті. Концертті 5 күнге белгіледік. Себебі кеш қонақтары өнерді әйтеуір, өнерге бай еліміз ғой. Өнерпазға да бай еліміз. Сол әншілердің тізімін бір кешке сыйғыз алмадық. Және ақын достарымды көңілін қимадым. Әрқайсымен осы бір мүшел жасқа 25-ке келген кезде бір кеңінен, молынан өзіміз асықпай отырып шай ішейікші дегендей. Бұл кеште өнердегі әріптестерінен бөлек хит туындыларының авторлары да өнер көрсетеді. Әндердің сөзі осы қайнар екеуміздің мойнымызға жүктеліп тұр. Ал концерттегі міндеттерді айтатын болсақ, Төреш екеуміз Алла қаласа, мен өзім 10 қазан күні бірінші концерттемін. Жаңа концерт бастайтын біз. Бірінші айтыс Төрешпен, ең бірінші екеумізді айтыстан шыққанбыз ғой, сол айтыс. Содан кейін Досым деген бір әнге дуэт жазып отыр. Бес кеште де айтыстан үзінділер болады, ал соңғы күні Төреғали жан досымен сөз таластырады. Қазан айының 10-нан 14-іне дейін Ақтөреш бауырымның 25 жасына орай Алматы қаласында дүркіреген 5 бірдей концерт өтпек. Алла қаласа, сол 5 концертте 5 ақынмен айтысатын болады. Мен соның 5-ші күні нағыз Төрештің туған күнінде айтысатын боламын. 5 күннің өз ерекшеліктері болатыны сөзсіз, бірақ оның барлығына баратын халық табылар ма екен? Төреш, зал толмай қалады деп қорықпайсың ба? Алла сақтасын, бірақ халық келмей қалған кез менде бірақ рет болған. Ол Павлодарда ең бірінші Болжанымда деген ән шығып, сол әнмен гастрольде жүріп, жарты зал жиналған кез болған. Сол Павлодардағы кеш Төреғалиді сабасына түсіріпті. Сол Павлодарға келген кезде мен түсіндім. Шын өнердің шын бағасы, шын бақыты не екенін маған Құдай сол жерде сездіріп, көзіме көрсетіп қойды. Ел болмаса, халық болмаса, ешкім емес екенінді. Халықтың ұлы Төреғали тыңдармандарынсыз ешкім еместігін біледі, сондықтан сіздердің келгендеріңізді қатты қалайды. Кімге байланысты екенін білмеймін, халықтың келуі, келмеуі. Бірақ мен бәрін шақырам. Келсеңіздер екен, көрсеңіздер екен, сол кезде менімен бірге менің жанымда болсаңыздар екен деп Құдайымнан да соны сұраймын, қазақ елінен де соны сұраймын. Айтпақшы тоқтай тұр, Төреғали, біз ел аузынан сенің үйленгелі жатқаныңды естіп қалдық, ол рас па? Негізі қолым бос кезде үйленіп қойған мен, келін сол кезде әкеп қойған үйге. Кейін қолым жеткеннен кейін той жасайын деп жатырмын, Алла қаласа. Ұлан асыр тойды Төреғали өзінің жеке концертінен кейін жасағалы жатыр. Қолына қондырған құсын әнші елдің келіні деп есептейді. Анамның өмірге келген күнімді мен сол өнерге келген күнім деп білемін. Мен халыққа ортақ ұлмын деп өзім санаймын.
Сондықтан мен алған мен алған келіншек ол тек менің әулетімнің ғана келіні емес, мұқым қазақтың келіні деп есептеймін. Осылайша ұлы дала баласы ағынан жарылды. Той болатын күні біз сіздердің назарларыңызға келіндеріңіздің жүзін көрсететін боламыз. Сондықтан Той Думан арнасы қосулы болсын. Айтпақшы, Төреғалидің кештерінен қапы қалмаңыздар.